Арма ардақ тағайын, алдағы демалыс күндеріңізге сәттілік тілей отырып, ұлт саулығы бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Алда көретіндеріңіз. Екпе дертке дауа ма? Жас аналарға кеңес. Ақ халатты абзал жан. Бейнелеу терапиясы неден құтқарады? Елордада онколог мамандардың қатысуымен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция болып өтті. Еліміздегі онкологиялық көмекті дамыту бағдарламасын жүзеге асыру аясында өткен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда онкологиялық аурулардың алдын алуда дәрі-дәрмек терапиясын дамыту жолдары талқыланды. Бүгінгі күні әлем бойынша 10 миллион адам обырмен ауырса, 2020 жылға қарай бұл көрсеткіш 15 миллионға жетуі мүмкін. Қазақстанда жылына шамамен 33 мыңдай науқас тіркеледі екен. Бұл туралы аталған жиында айтылып өтті. Қазақстанда бірнеше қатерлі ісіктің алдын алу скрининг өтіп жатыр. Бұл 2008 жылдан бері сүт безі мен жатыр мойнының обырына қарсы, одан кейін тік ішек пен тоқ ішектің обыры, көңеш пен асқазан, бауыр және қуық асты безінің обырына қарсы скрининг бағдарламалары іске асырылды. Бұл скрининг бағдарламасы елімізде тегін өтіп, жаңағы 6 бағытта бұл бір мемлекетте ондай бағдарлама жоқ. Онкология саласының даму бағдарламасының аясында шетелде жаңағы біздің дәрігерлеріміз, медицина қызметкерлері білім жетілдіру оқуына, мысалы курстарына барып білімдерін жетілдіруде. Мамандардың айтуынша, елімізде сүт безі обырымен ауыратындар саны артқан. Мәселен, 30 жастағы әйел затының бойында бұл ауру байқалмауы мүмкін. Ал 50 мен 60 аралығы ауру белгілері анық байқалатын табиғи кезең. Молочной железы на сегодняшний день по городу Астана занимает на стараемся победить данную патологию. Жатыр мойнының қатерлі ісігі. Бұл әйелдер арасында жиі кездесетін онкологиялық дерттің тағы бір түрі. Ал ауруға әкеліп соқтырушы патологиялық өзгерістердің алдын алу, сондай-ақ ауруды ерте кезден диагностикалау үшін скринингтен өту қажет. Ал 11-12 жастағы жасөспірім қыздарға аурудың алдын алудың тағы бір шарасы ретінде 2013 жылдан бастап екпе егу басталғанын білетін боларсыз. Толығырақ денсаулық және қоғам айдарында. Жатыр мойнының қатерлі ісігі онкологиялық аурулардың арасынан қауіптілігі бойынша сүт безі обырынан кейінгі екінші орында. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, әлем бойынша бұл қатерлі ісік түрімен 370 мыңдай әйел тіркелсе, олардың жартысына жуығы көз жұмады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегі бойынша Қазақстан Еуроодақ елдері ішінде бұл дерттен 4-ші орынға шығып отыр. Жатыр мойнының ісігі жаңағы адам ағзасындағы қатерлі ісіктер қатарына жатады. Мысалы, бүгінгі күнде жаңа жатыр мойнының қатерлі ісігі әйел адамдардың жаңа жыныс органдарында бірінші орын алатын науқас. Қазақстан бойынша бүгінгі күнде 11 мың әйел есепте тұрады. Жылына 1600-1700 жаңа сырқаттар тіркеледі. Астана қала бойынша 400-ге тарта әйел адамдар осындай сырқатпен тіркеуде болады. Жылына 60-70 жаңа науқас тіркеледі. 600-ден артық адам қайтыс болады. Адамның папиллома вирусы аталған дертке алып келетін бірден бір себепкер осы. Жатыр мойны обырының 99,7%-ында адамның папиллома вирусы анықталған. Ал әйелдердің басым бөлігі қатерлі дертке аталған вирустың салдарынан душар болатынын біле бермейді. Ал оның негізгі шығу көзі? Адам папилломасының вирусы жыныс қатынастар арқылы жұғатын науқастардың бірі болып есептеледі. Екіншіден жалпы тазалық сақталмаса, әлгі қазақтың мақалы бар ғой,
жан тазалығы мен тән тазалығы дейді. Сол тазалығы сақталмаса, ол жаңа ауруға шалдығудың мүмкіншілігі көп. Өкінішке орай, қазіргі таңда адамның папиллома вирусын емдейтін тиімді құралдар жоқтың қасы деуге болады. Көп жағдайда емдеу жұмыстары вирус тудырған қауіпті емес ісіктермен обыралды ауруларды емдеп жазуға бағытталған. Адамның папиллома вирусына қарсы вакцина қатерлі ісіктің кенетек алған түрінің алдын алуға таптырмас құралы болып отыр. Европа мен Азияның көптеген елдерінде сәтті тәжірибеленіп келген екпе 2013 жылдың 42-нен бастап елімізде де қолға алынды. Бүгінгі күні вакцинациялау шаралары Астана, Алматы, Атырау, Павлодар қалаларында жүзеге асуда. Бұл екпе дүниежүзінде 2007 жылдан басталды. Америка құрама штаттарында, Еуропа елдерінде сол жылдардан бастап егу басталды. Ол егу жаңағы адамның өз еркімен жасалатын мәселе. Кейбір өркениетті елдерде жаңағы егу кестесіне енгізілген міндетті түрде болып саналады. Біздің елде бұл екпе жұмыстары жаңағы онкология саласының даму бағдарламасының бір тармағы ретінде іске асырылып жатыр былтырдан бастап. Егудің белсенділігі бүгінгі күнде әр жерде әртүрлі. Ол халықтың бір жағынан түсінігі, екінші жағынан жаңа нәрсе болғаннан кейін қорқыныш, үрей деген сияқты. Сондықтан бүгін күнде сондай белсенді егу алып жатыр деп айтуға келмейді. Адамның папиллома вирусына қарсы екпе жатыр мойын обырының алдын алу үшін жүргізіледі. Және жатыр обырының пайда болуын төмендетуге мүмкіндік береді. Вирусты жұқтырудың жоғарғы шегі көбіне 16-20 жас аралығында кездеседі. Вакцинаны жасөспірім қыздарға қолданудың өзіндік себебі бар. Егер екпе алғашқы жыныстық қатынасқа дейін жасалса, қатерлі ісікті болдырмауға кепілдік береді. Ал жыныстық қатынастан кейін екпенің тиімділігі алғашқыдай болмауы мүмкін дейді мамандар. Сол себепті де екпе егу 11-12 жастағы қыздардан басталып отыр. Бастапқы басталған кезінде 11 мен 13-тің арасы болатын. Бүгінгі күнде ол жаңағы мерзімді ұлғайтып 15 жасқа дейін, кейбір жағдайда 17 жасқа дейін де егуге болады. Сонда келісім бар, рұқсат бар. Адамның папиллома вирусына қарсы екпе ерікті әрі тегін түрде жүргізіледі. Оны жасату не жасатпау қыздардың өз еркінде әрине. Әйтсе де, бүгінгі жасөспірім қыз ертең ана екенін ескергеніміз жөн. Олар балалықпен екпені салдырмақ түгілі оның бар екенін де білмеуі мүмкін. Мұндайда ата-ананың шешімі маңызды. Ал олармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасайтын мектептің де арқалар жүгі орасан. Адам папилломасының вирусына қарсы екпе жұмыстарының туралы мәліметті біздің мектебімізде 6-шы және 7-ші поликлиниканың дәрігерлері, емхананың дәрігерлері келіп түсіндірме әңгіме жұмыстарын 10-12 жас қыздардың түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Және осы ата-аналардың арасында сауалнама өткізілді. Қыз балаларға оны тіке біз оны бұл ауру туралы бұндай айтамаймыз. Сондықтан тікелей жұмыс ата-аналар жүргізді. Сауалнаманың нәтижесінде оның кімнің қандай деңгейде түсінгені және кімнің қандай қарсылық білдіріп я болмаса келісім берілгені содан анықталып отырды. Келісім берген ата-аналармен әрі қарай емхана дәрігерлері хабарласып, бұл жерде байланыс телефондары беріледі, сол жерде хабарласып әрі қарай жұмыс жүргізілді. Өз еркімен келіскен ата-аналардың балаларына біз папилломаға қарсы екпе жүргізілді. Бізде 12 оқушы алды шықтылды. Басын көпшілігі қарсылық берді, кейіннен ата-ана жиналысын өткізіп, оларға сұхбат жүргізген кейін көбісі түсініп, рұқсатын беріп, екінші турға және тағы біз анкета жібердік 200 балаға. Енді жайменен бәрі өзіне сен еркімен келісім бергендер 13 баладай бала тағы әкеліп отыр. Бүгінгі күні аталған вакцинаны халық бірауыздан қолдап, белсенділік танытып жатыр деу артықтау екендігін дәрігер маман да, мұғалім де айтып өтті. Біз жүргізген сауалнама не дер екен? Вакцина білмейміз. Жоқ, отыр, хабарымыз. Вакцинаны барын білесіз бе? Барын білемін, но бірақ өзім қызым болмаған екен, оған қызықпаған екенмін. Ол өте жақсы негізінде вакцинаны алған. Өзім қарсы емеспін ол вакцинаны салдыртуға, егер 13 жастан асқан қызым болса. Мен дейтіне қарсымын. Байқағанымыздай ата-аналардың кейбірі тіпті вакцинаның барынан бейхабар. Біздің мақсат біреу. Ол болашақ аналарды қатерлі дерттен сақтайтын шаралардан шет қалмауға шақыру. Таңдау өзіңізде.
Саламатсыз. Так, мен ат жөнім Айгүл Алтын ханымны. Старшы аға дәрігермін. Бүгін бізге таңертеңгілік балаларды қарап өтеміз. Осылай күнделікті балаларды қарау таңертеңгі уақытта болады. Фамилияңыз Жакупбекова Алма ғой. Алма, 14 күні туған біз, е, Алма? Так, 5-ші балаңыз. 8 бала. Құтты болсын 8 балаңыз. Балаларды қарайын. Кәне мына баланы қарай. Бірінші ол, мына бірінші балаңыз ғой, е? Енді осы балаларды біздің мына нөмір бірінші перинатальдық орталықта босанып атырсыз. Біздің бұл орталығымыздың басты мақсаты қазіргі таңда балаларды ана сүтімен қоректендіру. Ол жағына қалай қарап жатырсыз? Балаларды емізіп атырсыз ба? Балалар жаныңызға қала тұрғанына, жаныңызға бергеннен бастап емізіп жатырсыз, е? Сіз өзіңізден тудыңыз. Бала босанғаннан кейін, сіз босану залында жатқанда бала кеудеңізде жатты. Сол кезде, сол кеудеңізде жатқан кезде емізуді бастадыңыз ба? Ол қай кезде бастадыңыз? Бала өзі аузын ашып, омырауыз дегенде бастайсыз, е? Содан бастап 2 күн баланы омырауымен емізесіз. Жиі ұзақ емізесіз. Өйткені уыз сүт болады. Бала омыраудан түспей 24 сағат бойы емуі қажет. Сол кезде баланың жиі емуінен сізде ары қарай сүтіңіз қалыптасады. Алдыңғы сүт болады, артқы сүт болады. Осы сүті қалыптасу уақытына 10 күндей уақыт өтеді. Сәбиді ана сүтімен тамақтандыру ана денсаулығы үшінде, бала денсаулығы үшінде маңызды. Ананың сүті нәрестенің даму үшін қажетті мөлшерде нәрлі заттарға бай ең пайдалы тағам. Сәби 6 айға дейін тек қана ана сүтімен тамақтану керек. Осыған дейін ол әртүрлі қоспаларды қажет етпейді. Омырау сүтімен тамақтанған кезде сәби бойына ана сүтінің қасиетімен берілетін қоректік заттарды сіңіріп қана қоймай, қорғанысты, мейірбандықты сезінеді. Бала емізу үшін мамасы орнықты жайғасып отыру керек. Бәрі жайлы болып, сіз осылай отырған жайлы ма? Жайлы. Енді баланы емізу үшін баланың қолы бұлай артқа кетеді. Бәр денесімен анасына қарайды. Анасы баланың арқасынан осылай қостайды. Одан кейін мына жақ қолымен омырауды алып бересіз. Бала аузын кеңірек ашқан кезде омырауды бересіз. Омыраудың үшінің маңында қоңыр ареола деп атаймыз. Сондай айналасындағы теріні бала қоса толық алып емуі қажет. Сонда бала тойып жатады, болашақта салмағын дұрыс қосады, мазасызданбайды. Баланы дұрыстап дұрыс еміз алсаңыз. Ана сүті басқа өнімдерге қарағанда сәбиіңіз үшін ең пайдалы, әрі тиімді өнім. Ал сіздің сүтіңіз тек сіздің сәбиіңіз үшін жаратылған. Біріншіден, сәбидің өсуімен дамуына арналған ферменттер, гормондар мен белсенді биологиялық заттарға бай. Екіншіден, ана сүтінің қасиеті ерекше иммундық факторлармен қорғалған, және де сәби үшін таза экологиялық тағам өнімі болып табылады. Үшіншіден, ана мен бала арасындағы психологиялық және физикалық байланысты орнықтырады. Біздің орталық жаңа технологиямен жұмыс істейміз. Балаларды киімдерін кигізіп қоямыз, бас киімін кигіземіз, кеудешелерін кигіземіз. Сонан кейін баланы бос қоямыз. Қазір жаялықпен орау жоқ. Бала бос... Не себепті жаялықпен бұрынғыдай, атам замандағыдай жаялықпен орау жоқ дейді? Бала еркін жатса, өзін-өзі оятады, уақытында да тамағын ішеді, баланың қан айналысы дұрыс болады, орап тұрса, оның тыныс алуы да ауырлауы мүмкін. Сондықтан өкпеді демалысы, баланың өзінің қан айналысы дұрыс болады, және бала өзін-өзі оятып, уақытында жиі тамақтан тұрады. Керек емес дейтін саласы жоқ, ал ересек адамдардың денсаулығын қадағалаушы дәрігер-терапевттің бұл жерде орны ерекше. Толығырақ Гиппократ антында.
Медицинаның қай саласы болсын, адам дертінің дауасын тауға бағытталғаны белгілі. Әр мамандықтың өзіне тән қиындығы, қызығы, сондай-ақ жүктелген міндеті бар. Басыңыз ауырып, балтырыңыз сыздаған кез келген сәтте сіз терапевт дәрігердің алдынан табыласыз. Ал ол ағзаңыздағы өзгерістерді бірден анықтап, мамандандырылған дәрігерлерге жолдама береді. Осыдан-ақ терапевт мамандығының көп бейінді екенін, жан-жақты білімді талап ететінін аңғаруға болады. Роза Қалымтайқызы Мұхамметжанова жауапкершілігі мол аталған саланың қыр-сырын меңгерген білікті маман. 35 жылға жуық медицина саласының ыстығына күйіп, суығына тоңып келе жатқан дәрігер алғаш еңбек жолын былай бастаған болатын. Ең алғашқы 82 жылы қалалы екінші поликлиникада жұмыс істеп бастадым. Сол жерде 32 жыл жұмыс істедім. Ең алғашқы участковый терапевт болдым 15 жыл. Содан кейін 7 жыл заведующий отделение болдым терапияның. Сосын 2006 жылдан бастап замглаврача болып істедім. По контролю качества замглаврача болдым. Сосын по лечебной работе. Сосын осы поликлиника ашылғаннан кейін февраль айында 2004 жылдың 6 февралында осы жерге келдім. Жүктелген қызметтің бәрін абыроймен атқарып келе жатқан Роза Қалымтайқызы бүгінгі күні Елордадағы нөмірі 10-шы емханада терапия бөлімінің меңгерушісі. Ел игілігіне берілгеніне көп уақыт бола қоймаған мекеме қызметінің дұрыс жолға қойылуына маман ретінде күш салуда. Ақ халатты Абзалжан білгенін жас мамандарға үйретуден де жалыққан емес. Менің отделениемде 7 дәрігер бар. Басында менің отделениемде ыңғай жас мамандар, жаңа ғана институт бітіріп келген қыздар, жас қыздар. Соларға үйретем, қалай жұмыс істеу керек, больныйларды қалай қабылдау керек екен. Солармен сабақ жүргіземіз, семинар, әртүрлі семинарлар жүргіземіз, қаршекерлерін тексереміз, қалай медицинский документацияларды жүргізуін бәрін үйретеміз. Дәрігер болу үшін адам бойында алдымен қандай қасиет болу қажет деген сауалымызға маманның жауабы былай өрбіді. Ең бірінші науқас ауруларды жақсы көру керек. Жақсы көру керек, жан ашып қарау керек. Сонда ғана бұл маманға келу керек. Әйесі науқас адамға жан ашып тұрмаса, онда сен қандай білімді болсаң да көмектеспейді. Жоғары санатты терапевт дәрігер 2008 жылы денсаулық сақтау саласының үздігі атанады. Ал әріптестері осындай білікті маманмен қызметтес болғандарын әрқашан мақтан тұтады. Роз Қалымтайына басы үлкен әріппен жазылатын дәрігерлердің қатарына жататын дәрігер деп ойлаймын. Тәжірибесі көп дәрігер маман ретінде жақсы білемін. Қанша жылдан бері екінші қалалық емханада бас дәрігердің орынбасары ретінде жұмыс істеді. Мен сол кезде қатардағы дәрігер едім. Қандай да сұрақ қоймасын, сол кісіге жүгіріп барып, осындай қалай болады дегенде әр уақытта да көмегін аямай, әр уақытта да жауабын беріп, кеңесін айтып отыратын. Үлкен кісі ретінде де, үлкен маман ретінде де әр уақытта да осы кісінің кеңесін алып, осындай дәрежеге жетіп отырмын. Бүгінде еліміздің денсаулық сақтау мекемелері озық технологиялармен жабдықталып, қызмет сапасы да жыл санап артып келеді. Бұл мамандарды да қуантпай қоймайды. Қазіргі президентіміз осында бізге поликлиника салып бергеніне, қандай оборудованиялары бар, бүкіл бізге мүмкіншіліктер бар осы жерде жұмыс істеуге. Әр врачта, әр медсестрада компьютері бар, мынандай кабинеттер жақсы, лабораториямыз бізде жақсы, физия отделение, соляная шахта ішкен бізде бар. Бүкіл нәрсе бар жерде, бәрі жерде жасалған, бүкіл жұмыс істеу керек. Адам өз денсаулығын өзі құрметтеуі керек. Ауруымызды асқындырып алып, жанымыз мұрнымыздың ұшына келгенде дертіме дауа таппадым деп безек қағатынымыз бар кейде. Елінің денсаулығына елеңдеген дәрігердің бұл орайда өздеріңізге айтар кеңесі. Қазақ халқына айтатыным, өз денсаулықтарын өздері кішкене сақтаса, ауырған кезде сразу поликлиникаға или дәрігерлерге қаралса, өйткені олар көп ауырып жүріп қалады. Сосын кейде келгенде уже кеш болады. Сондықтан да әр адам өзінің денсаулығын қарап, бір жылда бір рет поликлиникаға келіп тұрса, қаралып тұрса, сондай мен өзі ойлаймын, сондай жақсы болар еді деп.
арт-терапия. Даму үстіндегі психотерапиялық әдістердің жаңа түрі. Оның негізі мақсаты – шығармашылық арқылы адамды емдеу. Ал бүгін біз сіздерге бейнелеу терапиясы жайлы әңгіме қозғамақпыз. Толығырақ пайдалы кеңесімізде. Арт-терапия терминін ғылымға 1938 жылы Адриан Хилл енгізді. Бұл термин ағылшын тілінен аударғанда шығармашылық терапия немесе өнермен емдеу деген ұғымды білдіреді. Алғаш түсінік енгізілген кезде оны тек сырқат, ауру немесе демалыс үйіндегі емделушілерге ғана қолданған болса, қазіргі уақытта қолданыс саясаты кеңеюде. Оның музыкалық терапия, қозғалмалы би терапиясы, драма, ертегі терапиясы, ойын, қуыршақ, құм терапиясы сияқты түрлері көп. Солардың бірі бейнелеу арқылы адам психикасына ем шаралады. Арт-терапияда дәл осы методикамен адам бойындағы негативтік энергия бар ғой, соны позитивке айландырамыз. Сіздер байқасаңыздар, біз квадратқа салып отырмыз. Квадратқа мынау адам өзін бір қалыпқа түсіреді. Бейнелеу терапиясын қолданудың негізгі мақсаты баланың немесе ересек адамның қандай да бір қимылды таңдауына қарамастан өзін өзі тануына немесе өз әлемінде өмір сүруіне демеу беру болып табылады. Мына картиналарға қараған кезде қандай адамның жаңа не сезесіздер мысалға, да? Сонда бір қуаныш келеді адамға, иә? Байқайсыздар ма? Қуаныш келеді ғой. Солай ғой, да? Ұнады ғой қыздар сізді, сендерге, да? Ұнады, иә? Бір қуаныш сыйлайды адамға мына картиналарға қараған. Осы қуаныш адамды емдейді жан. Әсіресе мына нерв жүйесі ауыратын ауруларға өте жақсы. Яғни позитивті энергия адамның кез келген ауруына дауа шипа. Бағдарламасының құрметті көрермені, сіздерге айтарымыз, әр жұма сайын сағат 16:00-ден 18:00-ге дейін осы Астана қаласының нөмірі 5-ші емханасында осындай тамаша арт-терапия сабақтары өтеді. Соған барлықтарыңыз шақырамыз. Ең бастысы, бұл сабақтар тегін. Барлықтарыңыз шақырамыз, келіңіздер. Сезімін сурет арқылы бейнелеу әдістері шектеусіз. Олар бояуға қолын малып, қағаз бетіне із қалдыруды жақсы көреді. Яғни, саусақ жібіп ісімен айналысқан ұнатады. Саусақтарын әртіске батыру немесе алақанмен ақ параққа із қалдыру арқылы түрлі бейнелер қалыптастырады. Бұл әдіс арт-педагогика мен арт-терапияда белсенді қолданылуда. Аталған тәсіл баланың қателік жасау, сәтсіздікке ұшырау алдындағы қорқынышын жеңуге мүмкіндік береді. Бұл ретте ата-аналарға айтарымыз, балаңыздың қолын түрлі түсті бояуға малып, ақпараққа із қалдыруына кедергі жасамаңыз. Бұл кей жағдайда шектеу қоятын әрекет болғанымен, бала психологиясының қалыптасуындағы емдік шара екенін есте ұстаңыз. Денсаулық саласындағы сан сауалға жауап іздейтін ұлт саулығы бағдарламасының бүгінгі шығарылымы да осымен тәмәм. Келер аптаға дейін басымыз аман, бауырымыз бүтін болғай. Сіздің саулығыңыз ұлттың саулығы. Thank you.